Мынау қыс па, мә, суық болып кетті ғой, қатып қалдым ғой. Тез тез тығылмашты бастайықшы, мә. Мен жұматын кезім ба, мен жұматын кезім, смело жұма саламын ғой, мә. Е, айтпақшы ғой, кукла, неме дәуіп кеткенсің? Е, саған не болды, Қызыл Халық? Не, қызғанып тұрсың ба? Мен даже Хаги Вагиден де дамын және мен сендерден мықтымын, ұқтың ба? Е, мынау қатырады екен ғой, Джонни бар ғой, сен арамызға түсе бермейсің, мен мына кукламен төбелесейінші мен ше. Е, сен сонда, Қызыл Халық, мен жеңемін деп тұрсың ба, не? Мә, Джонни, давай разрешение берші, бар ғой, мен мына Джон тығылмаш ойнағанша барып мына кукламен төбелесейін, көрейік кім жеңетінін. О, родной мой дорогой, қалайсың? Барлығы сенде жақсы ма? Базар жоқ там отқан 30-ты қарасайшы, красавица мен красавчик болып бар ғой. Красавица мен красавчик болсаң, мына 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 қызыл «подписаться» деген, мына лайк кнопкасын бассайшы, мына қып қызыл кнопканы бассайшы, менің түсім сияқты бар ғой, мә, кәдімгідей красавчик бар ғой. Және комментарийға түсіп жазып кетші, мен Дедпулды жақсы көремін деп ше. Себебі деген мыналардың ешқайсысы маған сенбейді, родной бар ғой. Давай, родной, жазып кет. Е, мен түсінбедім, е, сендер бастайсыңдар ма, әлде бастамайсыңдар ма? Мен деген анау алыстан осы қысқа тоңу үшін келдім ба? Е, аматчиге бастайсың ба? Е, бастасаң баста, е, бастамасаң таста. Е, бастасаң бастап, бастамасаң тастап, қазір жұмса жұмып, жұмбаса жұмылып. Ой, Хаги Ваги, сен не, жаңылтпаш айта алмайсың ба, не? Жаңылтпашты білесің ба қалай айтылатынын? Кеше неше сынды, кеше, кеше сынды, кеше неше, ұқтың ба? Жаңылтпаш деген осылай айтылады, ата қумасашы. Ей, айтпақшы, не айтып кетейін деймін, а? Көрермендер, өткен жаңа жылдарыңмен не дейді? 2022 келіп жетті дей ма? Давай, 2022-де бар ғой, сендер лайк пен мына кнопканы басып басып, осы каналдың санын 200 мыңнан асырып жібермейміз. Мен саған сеніп отырмын, родной бар ғой, міне, көріп отырсаң, мен саған сеніп отырмын. Ал біз болсақ бастайықшы мына тығылмашы. Че то мынау Аманчик қайда жүр? Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сендермен бірге бұл мен, Аманчик. Қалдарың қалай? Барлығы жақсы ма? Барлығы жақсы болса болды. Міне деген өздерің көріп тұрғандай, біздің геройлар, міне, геройлар мен бізде зұлымдар да бар, геройлар да бар арасында. Көріп тұрғандарыңдай, мынау бізде капитан бірдеңе, ал мынау бізде Дедпул және де өрмекші адам, Доктор Стрэндж, Халк. Мына кім еді аты, кім еді, братан, сенің атың? Хаги Ваги. А, Хаги Ваги және де кукла. И бізде енді бүгін жұматын кім? Кімнің жолы болмай жүр? Мә, болды, айтып қоймадың ғой, қойшы, болды. Бізде, міне, жолы болмаған Қызыл Халық. Қазір осы Қызыл Халық жұматын болады. Ал енді давайте тез тез тығылайық. Қызыл Халық, сен ана бұрышқа барып 120-ға шейін сана. Е, қалай, барлығын 100-ге шейін санайсыңдар ғой, мен не, 120-ға шейін санаймын ба, не? Е, сен білмейсің ғой енді санауды. Е, білемін мен санауды. Е, ал білсең, ала сана сал. Бір, екі, төрт, бес, сегіз, тоғыз. Ой, саған 200-ге шейін санашы, бар да 200-ге шейін санашы. Мә, Қызыл Халық, бар да 200-ге шейін санашы. Ой, айтып еді осы, оқы, оқы, оқы деп. Соны мен бір соны түсінбейтін, неге оқу керек екен деп ше. Оқи салу керек еді, санау білмеймін, 200-ге шейін санайын деп тұрмын енді. Мына жерге бұрышқа шейін тұрып алайын да, былай санап тұрмасам болмайтын сияқты ғой. Кеттік, бір, екі, төрт. Енді бүгін деген біз қыста ойнап жатырық, сондықтан қалың киімдеріңді киіп алдыңдар ма? Мен де есепші киіп алдым, сендер де киіп алдыңдар ма? Халық, ешкім тоңбайтын шығарсыңдар, аха. Жарайды, енді біз деген тығылмашты бастаймыз. Енді кетті, мен бірінші тығылып бастайын, содан кейін қалғандарың тығылып бастайсыңдар. Уху, бүгін деген енді тығылмаш деген қызықты болайын деп тұр. Себебі деген бізде Қызыл Халық жұмады және біздің командада Хаги Ваги мен кукла бар. Мә, мына қала деген заброшенный қала ғой, көріп тұрсыңдар ма? Көріп тұрсыңдар ма? Кәдімгідей заброшенный қала, особо ештеңе жоқ. Мына жерде тығылатын жер де жоқ қой. Мынаның қай жеріне тығыласың? Жарайды, сонда мені тығыла алмайды деп ойлап тұр ма мыналар, а? Мен деген, мен мын деген мынандай супер силаммен мен деген аспанға тығылып қалсам, ух да, ну гүлбану, ана жақ не, қала ма, не? Қазір, қазір көрейікші. Мә, анау деген біздің қала ғой, не? Мынау жап жақын екен ғой біздің қалаға. Базар жоқ, базар жоқ, жарайды, жарайды. Мына деген қала деген өте үлкен. Ух, мынаны қара деймін, мынаны қара. Ух, е, тоқтаған тоқтағысты қара, кәдімгі қармен зыр деп былай түсеміз де. Жарайды, жарайды. Мен деген мына қорқынышты жерге тығыла салайын. Мына не, не, мынау не деп аталушы еді, а? Зират деп аталушы ма еді мына жерге? Осы жерге келеміз де, ақырын былай мына жерге тығылып қалатын боламыз. Себебі деген Қызыл Халық қорқу керек мына жерге тығылудан. Вот осы жерге тұра қаламыз, олар бізді өлсе таппайды. Ай, жарайды, менің кукла досым, мен деген жүре берейін, аха, мен деген жүре берейін. Мен деген енді көкпеңбекпін ғой, білесіңдер ма? Ал қыста, білесіңдер ма, қатқан су көкпеңбек болады. Мына қала кішкене қуатыны болмаса, негізі бар ғой, мә, осылай қуатыны болмаса дегенше, негізі болмайды. Қазір деген біз деген бір жесткий жерге тығылатын боламыз, себебі деген Қызыл Халық деген мені көре алмайтындай болу керек қой. Қараңдаршы, мен көкпеңбек бір жерге барып тығылатын болсам, ол мені көрмейтіндей болу керек қой. Егер ол мені тауып алатын болса, маған жұму керек болады. Ал менің жұмғанға ешқандай желаниям жоқ. Қазір біз деген мына жерден тұрамыз да, өзімізге керек нәрсені табамыз. О, родной мой, дорогой, қалың қала, менің қалам дерзкий, как пуля резкий. Ой, қалым деппін ғой, қалымшы. Менің кезегім келіп тұр екен тығылатын. Ай, Қызыл Халық дегенді қиналайын деп тұр ғой, мені іздеймін деп ше. Мен деген мына жерде роднойларым бар ғой. Ой, роднойларым бар деп қоямын ғой, менің достарым бар. Ой, достарым деп қоямын ғой. Қалжыңдаймын, өтірік алдап жатырмын ше, негізі ше. Ох, тоқта, тоқта, не дейді мынау? Да, мына итті қара, базар жоқ, базар жоқ, мен дейді ғой, о, базар жоқ. Мә, деймін ба, газ, газ, мына қала деген өте өте странный екен де, заброшенный қала ғой, қараңдаршы. Тек біз ғана келгенбіз ғой, а так ешкім келмейтін сияқты ғой, не машина жүрмейді, не ештеңе жүрмейді мына жерде ше. Мә, деп қоясың да, әйтеуір ақырын былай жүре бересің. Кәдімгі мына жердің бір жеріне ақырын, ой, ой, шыға алмайсың да, даже ұят қой мына, кәдімгі шыға алмайсың ғой. Е, қазір, родной мой дорогой, қазір деген біз шығатын боламыз мына жерде. Мә, мынау деген не, мынау жесткий тема сияқты. Қазір мына жақта бірдеңе бар ма? Мә, мына жақта ештеңе жоқ па, не? Мына жақта бірдеңе бар екен десем мен. Ой, жарай, жер, қазір, мә, бірдеңе тауып, плотно, плотно бір жерге тығылатын боламыз ғой. Мә, сен мен сен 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 менің сөзімді түсінбей отырсаң бар ғой, родной, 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 қазір, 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 ой, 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 жарайды, жарайды, родной, мен деген кезекті басқа біреуге беремін. Доктор Стрэндж, бұл деген мен. Жарайды. Сендерге деген өте үлкен үлкен сәттілік. Доктор Стрэндж деген любой жерге тығыла салады. О, родной, кеттік, біздің кезегіміз тығылатын. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Кеттік. Е, қараңдар, мен деген былай қатты жүгіре аламын ғой, Флэштің күші сияқты кәдімгідей. Ал, ух, мә, аспанға ұша аламын дейсің ғой. Е, Суперменнің күшін алып алыппын ғой, бәсе, қарап қоямын, мен неменеге, мен неге вертушка теуе алмайтын десем, Супермен айтпақшы, маған өзінің күшін бере салыпты ғой. Мә, қараңдар, Суперменнің күші кәдімгі жесткий тема сияқты ғой, қараңдар. Қа, не істей алады Супермен күші? Бірдеңе істей аласың ба сен, не, бірдеңе істей аласың ба? Уақыт тоқтата алады, прикинь. Ух, уақыт тоқтата алады. Мә, уақыт тоқтата алады дейсің ғой. Аспанға ұша алады, тағы да не істей аласың, родной? Давай, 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 давай. Мә, мә деймін. Мә, керек болса, жесткий нәрселер істей алады екен да. Мә, мә, керек болса, жарайды, жарайды. Мен деген енді Суперменнің күшін алған соң аспанға былай ұша аламын ғой. Аспанға ұшайық та, біз деген бір білдіртпейтін жерге кіріп кетпейміз ба, мынандай білдіртпейтін жерге ақырындап былай тоқтаймыз да. Мә, Супермен күші жесткий ғой. Ей, кукла, давай екеуміз бірге тығылайық. Е, саған не керек, Капитан Америка? Сен не менің жаныма келіп алдың? Давай, давай, бірге тығылайық, кішкене қызық болсын да. Бұлар біздің бірге тығылғанымызды білмейді зато. 97, 99, 102, 120. Болды, мен деген санап біттім. Енді бұларды іздеуге кірісетін боламын. Мә, бұларды қайдан іздейді екен? Бұл қала деген енді негізі кішкентайшы. Мен любой іздеп таба саламын ғой, смело ғой. Аспанға ұшасың да, смело, о, былай сырғанап жүріп қарасаңыз, қатты жүгіріп келе жатасың да, мынаны қара, мына жер тайғақ қой. Сырғанайсың ғой былайша. Жарайды, маған өте қызық болып тұр, ә. Кім қай жаққа кетті екен ше? Алысқа тығылғандар бар ма екен, әлде жоқ па екен? О, чё за суслик, братан? Не деп жазып тұр мына жерде? Лудендорф дейді? Лудендорфа? Лудендора дейді? Ну, Ладенбрук деген сияқты бірдеңе сияқты ғой, походу дела бар ғой. Аспанға былай ұшайықшы, мә. Мына жақта ешкім көрінбейді ғой, радарда ешкім көрінбейді ғой. Как кімді бірінші табады екенбіз, ә? Кім келесі ойында жұмады екен, ә? Маған өте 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 қызық болып тұр. Ой, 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 ой. Ой, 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 Санечка, Санечка, ой, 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 ой. На, да, ну, Гүлбану, мен деген ойламаппын бар ғой олай. Кетіп бара жатып, ақырыншы былай. Кетіп бара жатып, былай қарап қалсаң, біреудің басы шығып тұрады. Мә, мә, мынау өңше менен қашып жатыр ғой. Мә, мына менен қашып жатыр ғой. Е, Хаги Ваги, болды, мен сені таптым мен. Ей, Ей, қойшы, мені тапқан жоқсың сен. Ой, осылай қатырады осы бар ғой енді ше. Болды, Хаги Вагиді бірінші рет таптық, ол өзімен өзі қуып жүре берсін. Бізге тез тез уақыт құртпауымыз керек. Бізге тез тез тағы да басқаларын табу керек. Маған қызық болып тұр, қайда тағы да басқалар? Мә, вообще іздеп іздеп шаршайтын болдық қой кәдімгідей де. Қайда? Мына жерде ешкім жоқ қой, по ходу дела бар ғой, ешкім. Е, мә, анау қашып бара жатыр, ананы қара, қызыл халық, қайда қашып бара жатсың? Ей, көріп қойдың ба? Жарайды, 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 мен жаңа центрға барам. Жарайды, жарайды, ә. Центрға барсам барды. Мә, бұлар қашып кететіні біртүрлі екен мені тауып алған соң. Хаги Вагиді таптым, халықты таптым, жасыл халықты. А так мен деген қызыл халықпын ғой. Жасыл халықты таптым, тағы да кімдерді табу керек екен? Маған қиын болып кетті ғой. Мына жақта ешкім жоқ па? Мә, мына жақта ешкім жоқ қой, кәдімгідей ешкім жоқ қой. Йо, мына жақта бірде біреу болған кезде вообще қызық болып еді негізі бар ғой. Жарайды, жарайды. О, тоқта, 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 мына мына мынау кім тағы? Мынау, о, Доктор Стрэндж. Мынау деген біздің Доктор Стрэндж ғой, Доктор Стрэндж. Ай, Доктор Стрэндж, бұл деген басқа әлемге кетіп қалған ғой өзінше. Давай, Доктор Стрэндж, сен не, давай тез тез бар ғой, ана центрға бар. Жарайды, жарайды. Осы Доктор Стрэндж деген кәдімгі бәрін жақсы түсінеді деме. Е, тоқта, мына жақтан да біреуді көріп тұрмын мен. Мә, керек болса Капитан Америка мен біздің кукла дейсің ғой, кальмар кукла дейсің ғой. Ей, ей, давай, давай, жүгіріңдер, давай центрға жүгіріңдер, центрға. Ай, көріп қойдым ау, мынау бізді. Қаш, Капитан Америка, давай центрға. Болды, бұлардың бәрі центрға жүгіріп жатыр. Мен че то бәрін тез тез тауып жатырмын ғой. Мына біздің кім қайда? Джонни қайда? Джонниді көріп тұрған жоқпын мен мүлде бар ғой. Әше, қайда кетіп қалды екен ол Джонни? Маған өте қызық. Тағы да кім бар еді? А, Дедпул бар, өрмекші адам бар. Тағы кім бар еді? Солардың бар. Е, мынау кім жүгіріп келе жатқан? А, Халық екен ғой. Ол центрға бара жатқан шығар деген ойдамын ше. Жанына барып тоқтайықшы былай. О деп жанына тоқтаймыз да, қара, Халық дейді, дөк кет. Ой, ой, жарайды, жарайды, тоқта, тоқта. Мен деген сонда барлығын таптым, халықты таптым. Енді маған табу керек кімді, айтайын ба? Енді Дедпулмен кім қалды? Дедпул қалды, Джонни қалды, өрмекші адам қалды. Мә, Дедпул осы жердің бір жерінде бар ғой, осы бар ғой. Мен Дедпулды білем ғой, осы жердің бір жерінде ол бар ғой. Осындай жерлерге үндемей тихаря кіріп алады да отырады, өзінің дерзкий, как пуля резкий, өтпейтін приколдарын тығып, өтпейтін приколдарын айта береді бар ғой. Аспанға секірейікші. Мына жақта біреу бар ма екен, жоқ па екен? Ой, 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 жоқ, че то, а, мына жаққа ешкім тығылмапты. Маған өте қызық еді, мына жаққа біреу тығылсашы негізі ше, тапқаншы. Жарайды, аспанға былай ұшайық, ұшайық. Қай жерге тығылды екен біреу? Ой, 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 мә, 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 анау Дедпул, ох, өрмекші адам. Е, мыналар қатырады екен ғой. Дедпул өтірік ұйықтап жатқанын қара, анау өтірік ұйықтап жатыр, өтірік ұйықтап жатыр мына Дедпул ше. Родной, ойбай, белім, белім, ай, ойбай, ойбай. Мә, осы өтірік істейді бар ғой. Болды, мен екеуін де таптым. Қайда? Мына жерде өрмекші адам қайда? Е, қайда қашып бара жатыр? Е, давай центрға жүріңдер. Ах, көрермендер бар ғой, мыналар деген мені қоршап алды да, бәрі қоймайды сұрап бар ғой. Не сұрап жатсыңдар, е? Е, келесі ойын қашан болады? Тез тез болсыншы. Е, келесі ойын тез тез болсын де. Е, шынымен де болмайтын болса, Джонни бар ғой. Е, қыз, келесі ойын тез тез болсын негізі ше. Мә, шынымен де тез тез болсын. Мен жұмдым ғой, енді келесі жолы басқа біреу жұмсын да. Да, родной, бар ғой, келесі ойын тез тез болсын десең бар ғой, міне, мына лайк кнопкасын басып, осы видеоға 5000 лайк жинап кет. Мә, 5000 лайк дей ма? Давайте бар ғой, көрермендер бар ғой, келесі видео тез тез шықсын десеңдер, осы видеоның астына түсіп, 5000 лайк басып, комментарийға тағы кімді қосайық бізге ше? Мысалы, қандай геройларды қосайықшы? Көп геройлар бүгін келген жоқ. Тағы қандай геройлар келсін, оны жазып өтіңдер. Ал енді не деймін, енді сізге кетемін. Сендермен бірге болған бұл мен, Аманчик. Аривердерчи.